Армала шырты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Алғыс айту күніне орай ақын ғалым Жайлыбайдың «Қара орамал» поэма желісімен дайындалған спектакль Станиславский орыс драма театрында көрсетілді. Қойылым жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігімен жарық көрген. Қарағанды облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Жандос Әбішев қамауға алынды. Шенеунікке 36 миллион теңге көлемінде бюджет қаражатын ұрлады деген айып тағылып отыр. Бүгін халықаралық азаматтық қорғаныс күні атаулы күн аясында төтеншеліктер мерекелік іс-шара ұйымдастырды. Алғыс айту күніне орай ақын ғалым Жайлыбайдың «Қара орамал» поэма желісімен дайындалған спектакль Станиславский орыс драма театрында көрсетілді. Бұл спектакльде өзге ұлт өкілдерінің Қарағандыға жер аударылып, Карлакта жазасын өтегендері жайында сахналанды. Қойылым жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігімен жарық көрген. Аймағымызда алғыс айту күні өз тарихын ұмытпа және оны мақтан ет тақырыбында өтті. Шара аясында жергілікті қымыз бен құрт өндірушілер өз өнімдерін көпшілікке көрсетті. Сондай-ақ облыстық тарихи өлкетану мұражай зұлмат жылдарға арналған және ұлы даланың жеті қыры аясында экспонаттарын көрмеге қойды. Мына бүгінгі көктемнің алғашқы күнімен қатар келген алғыс айту мерекесі ерекше мереке. Бұл біздің ұрпақ үшін де тәрбиелік мәні бар деп мен өзім ойлаймын. Неге десеңіз, бұл бір ізеттіліктің, ізгіліктің, тәрбиеліктің, мәдениеттің белгісі. Адамдардың бір-біріне деген төгілген ықылас мейірімі, ерекше бір-біріне деген адамдардың бір сүйіспеншілік, ризашылық сезімдер деп мен ойлаймын. Бұл шараны облыс әкімі өзі аралап көріп, этномәдени бірлестік өкілдерімен тілдесті. Шараға екінші мектептегі өңірлік ЮНЕСКО клубының оқушылары салған 21 картина қойылған. Ондағы суреттер майлы бояу және акварельмен салынған. Бұл суреттерде түрлі тақырыптар қамтылған. Достық композициясымен салынған картина Балақай балабақшасына сыйға тартылды. Ассамблея өкілдері елімізге рахметін жазған плакатқа облыс әкімі де өз қолымен көпшілікке алғыс сезімін жазып білдірді. Мы, молодое поколение Ассамблеи народа Казахстана, этнокультурных объединений нашей области, начали рисовать эту картину «Казах Ельмина Алгас» задолго до сегодняшнего дня. И вот сегодня мы бы хотели попросить вас написать пару слов поздравления. У нас здесь написано на разных языках слово «спасибо». Два слова. Сколько? Можно много. Сонымен қатар зұлмат жылдар дәуірін ақын ғалым Жайлыбай «Қара орамал» повесінде суреттеген. Ол поэманы Жезіқандағы Серке Қожамқұлов атындағы драма театрының режиссері Теміржан Жанботаев сахналап, жезіқандық актерлар сомдаған. Қарағандыда облыстық ассамблеяның қолдауымен бүгін көрсетілді. Спектакльде репрессия кезінде өзге ұлттардың Қазақстанға жер аударылуы, сонымен қатар халық жау атанған жұрттың Қарағанды лагеріндегі ауыр кезеңі бейнеленген. Біздің осы Қазақстанға келген, сырттан келген, Карлакқа келгендердің ішінен 90% тірі қалған деген есеп бар. Оның ішіндегі ең бір кереметті біздің қазақ халқының өзінің бір кеңпейілділігі, елге деген, мынау жұртқа деген, басқа халыққа деген махаббатының алаламайтындығы. Сен орыс екенсің, сен еврей екенсің, сен шешенсің, сен үңгішсің деп алаламай, адамды адами қалпында, Алла тағаланың жаратқан пенде ретінде қабылдағандығы. Шараны Қарағанды облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырды. Онда түрлі этномәдени бірлестіктердің өкілдері өз өнерлерін көрсетті. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жекеменшік балабақша тәрбиеленушісі асханада тұрған сірке суын байқаусызда ішіп қойған. Мектепке дейінгі мекеме өкілдері сірке қышқылын бүлдіршіннің анасының өзі алып келгенін айтады. Сөздерінше, әйел екі баласы тәрбиеленетін балабақшаға аспасшы болып жұмысқа орналаспақшы болған. Бізде садиктен зонда уксус тұрмайды. Үлкен баласын алып, үстінен түсіп, мына жерде улыбка тобында екінші қызы бар. Сол қызға келген кезде кішкентай баласы жүгіріп кухняға барыпты. Оны біз көрген жоқпыз. Барып, мамасы тұрған жерді көрген ба алдында. Мамасы уксусты дайындап қойған ғой стол үстіне, алып кетуге үйіне, өзі алып келгеннен кейін.
Біз оны бала ішіп, аузына ұрттап ішіне кетпеген негіз. Біз оны білген жоқпыз. Жантүршігерлік оқиға болған күні 4 жасар баланың анасы сірке суын бүлдіршіндерге пирог жасаймын деп алып келген көрінеді. Азық түліктерді қол жетімді жерге қойғаннан кейін әйел екі баласы оқитын топқа шығып кеткен екен. Көзден таса болған бүлдіршіндердің бірі асханаға барып қышқылды ішіп қойған. Жылаған дауысты естіген балабақша күзетшісі бүлдіршіннен сірке қышқылының иісін сезген екен. Қайта періштесі қаққан баланың ішкі құрылысы күйіп қалмаған. Тек аузының іші зақымданған бүлдіршіннің жағдайы жақсарыпты. Қазір тамақты да өздігінен ішетін болған. Бала облыстық балалар ауруханаға түсті, жағдай орташа болды. Дәрігерлер қарағанда аузы күйген. Қазіргі жағдайы жақсы болды, ол палата да жатыр. Бір ай бұрын ғана орнын босатқан Қарағанды облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Жандос Әбішев қамауға алынды. Шенеунікке 36 миллион теңге көлемінде бюджет қаражатын ұрлады деген айып тағылып отыр. Бұл туралы Астанада өткен баспасөз мәслихатында Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі қоғаммен байланыс департаменті басшысы Арман Бердалин хабарлады. Жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро Қарағанды облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Жандос Әбішевті бюджет қаражатын жымқырды деген күдікпен ұстады. Арман Бердалиннің айтуынша, шенеунік жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының лауазымды тұлғаларымен алдын ала сөз байласу арқылы 36 миллионнан астам теңгені қалталарына басқан. Бұл қаражат облыстағы мүмкіндігі шектеулі жандарға арнайы қозғалыс құралдарымен қамтамасыз етуге бөлінген. Атап айтқанда, тұғырлар мен мүгедектерге арналған кресло арбалар қымбат баға бойынша алынған және техникалық спецификация талаптарына сәйкес келмеген. Қарағанды қаласының мамандандырылған тергеу сотымен Жандос Әбішевке 2 айға қамауға алу санкциясы берілді. Жандос Әбішев 2003-2005 жылдар аралығында Қарағанды облысы соттар әкімшісінің қаржы мәселесі жөнінде орынбасары болып қызмет атқарды. Кейін жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бастығы болды. 2014-2019 жылдар аралығында Қарағанды облысы әкімінің орынбасары болып жұмыс істеді. Бір ай бұрын қызметтен босатылып, оның орнына бұрынғы білім және ғылым вице-министрі Асхат Аймағамбетов келді. Үш жоғары білімі бар Әбішевтің алғашқы мамандығы дене шынықтыру мұғалімі болған. Елбасы қазақстандықтардың әл ауқатының өсуі табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты халыққа арнаған жолдауында жаңа үрдістегі мемлекеттік қызметкерлер мемлекет пен қоғам арасындағы арпа қашықтықты болдырмау керектігін айтқан болатын. Бұл дегеніміз әрдайым қарама-қарсы байланысты орнатып, халыққа мемлекеттік саясаттың нақты шараларын түсіндіру болып табылады. Аталмыш іс-шараның мақсаты да осы аясында, яғни департаменттер мен азаматтардың бір-біріне сенім ұялатуы. Тұрғындарға құзыретті органдардың негізгі деген бағыттарын таныстырып, мемлекет қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң талабын түсіндіру. Елбасы қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты халыққа арнаған жолдауында жаңа үрдістегі мемлекеттік қызметкерлер мемлекет пен қоғам арасындағы арақашықтықты болдырмау керектігін айтқан болатын. Бұл дегеніміз әрдайым қарама-қарсы байланысты орнатып, халыққа мемлекеттік саясаттың нақты шараларын түсіндіру болып табылады. Аталмыш шараның мақсаты да осы аясында, яғни департаменттер мен азаматтардың бір-біріне сенім ұялатуы, тұрғындарға құзыретті органдардың негізгі деген бағыттарын таныстырып, мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң талабын түсіндіру. Ознакомим вас с деятельностью Национального бюро. Бүгінде заң факультетінің бір топ студенттері ұлттық бюро департаментінде болып, аталмыш құрылымның іскерлігімен танысты. Ашық есік күні мұнда жыл сайын өткізіліп тұрады. Мамандар болашақ заңгерлерге аталмыш мамандықтың ерекшелігі және осы департаментке қызметке орналасу кезеңдерін айтып берді. Агенттік құрамындағы ұлттық бюро жемқорлық істерді анықтап, тексеру бойынша функцияларды жүзеге асыруға жауапты болды. Яғни құқық бұзушылық орган қызметін атқаруға құзыретті болды. Ұлттық бюро осы қызметті жүргізуіне қажетті. Қылмыстық кодекстің баптары мен әкімшілік кодекстің кейбір баптары бойынша тергеуге алу, ведомстволық талаптар нақтыланды. Осы өткізіліп жатқан ашық есік күндері осы арақашықтықты қысқартуға бағытталған бір іс-шаралардың бірі деп қарастыруға болады. Яғни бүгін біз алдын ала хабарлағандай, бүгін кез келген адам осы департаментке немесе біздің мемлекет қызметтер департаментіне келу арқылы екі департаменттің жұмысымен танысуға,
қажет сұрақтары болса, қызықтыратын сол сұрақтарына тиісті жауаптарын алуға құқықтары бар. Одно из основных требований это негізгі деген талаптардың бірі үміткердің жеке қабілетін бағалау. Бұл да белгіленген бір талап. Үміткердің жеке қабілеттеріне баға беру барысында сол қызметкердің яки үміткердің құқық қорғау қызметінде еңбек етуге қабілет қарымы бар ма? Сол жайын нақтыланды. Жастардың дене жаттығулары бойынша даярлығын байқастаумен қоса моральды психологиялық көрсеткіштер бойынша да іріктейді. Мәселен, осында қызметке қабылдану кезеңдерінің бірі полиграф сынағы. Халық арасында бұл өтірік детектор деп аталады. Бұл тұрақты қызметкерлер сапынан көзқарасы күмәнді әрі аса әсерлі қызметкерлер шеттету үшін жүргізіледі. Полиграфта үміткердің қандай да бір тыйым салынған діни ұйымдарға қатысы бар жоғын, сонымен қоса есірткі заттарына тәуелділігін анықтауға болады. Әр түрлі діни деструктивті діни ұйымдарда қатысы бар жоғы, ұйымдасқан қылмыстық топта бар жоғы, ішімдік әуестігі дегендей мәселелерді нақтылау үшін нақты сұрақтар қойып анықтауға болады. Бұл сауалдар алдын ала талқыланып пысықталады. Көптеген жас қызметкерлер еңбекақы төлеу жүйесіне қызықтырады. Ең төменгі жалақы мөлшері 120 000 теңгеден басталып, одан кейін қызметкердің талпынысы мен жұмысқа деген ықыласына қарай жалақыны арттыруға болады. Тіпті еңбекақыны 3 есе өсіруге де мүмкіндік бар. Қызметті атқару барысында ол өзің жақсы жағынан көрсетіп, басшысының нұсқаулығымен ондай қызметтердің жалақысына қосымша үстеме ақы қосылады. Жұмыстағы жеделдігі санаты бойынша үстеме болады. Бір жылдан үш жылға дейінгі еңбек өтілі болған жағдайда 200-250 мыңға дейін жалақы алуына болады. Мұндай кездесулер қылмыстық жемқорлықтың алдын алу бағытында да тиімділігін беруде. Студенттерге арнайы даярланған ролик көрсетілді. Онда заңнан аттап жазалы болған шенеуніктер көрініс тапқан. Өткен жылы 100-ден астам шенеунік құрықталды. Студенттер аталмыш бюро іскерлігімен танысты. Бұл жерде қызметті көріп ақ жемқорлық қылмыстың өтеуі жаза екен нақ аңғаруға болады. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында сыртқы жарнамаларды мемлекеттік тілде рәсімдеуге көмектесетін бірыңғай колл орталығы құрылды. WhatsApp және Telegram мессенджерлерін қолдану арқылы да кеңес алуға болады. Тілдерді дамыту басқармасы мәлім еткендей, бұл қызмет түрі тегін. Ол тек сыртқы жарнамаға ғана қатысты. Тіл мамандары аудармамен айналыспайды. Тек жарнама мәтіні фирма немесе дүкен атауы қазақ тілінде қаншалықты сауатты жазылғанын тексеретінін атап өтті. Сондай-ақ тілдерді дамыту басқармасы Facebook және Instagram парақшаларында облыстың барлық қалалары мен аудандарында жауапты маман туралы ақпаратты жариялады. Бірінші наурыз халықаралық азаматтық қорғаныс күні. Әлемдегі барлық техногенді климаттық апаттардың алдын алуға қызмет ететін қорғаныс саласының бұл түріне артылған міндет көп. Атаулы күн аясында төтеншеліктер мерекелік іс-шара ұйымдастырды. Бүкіл әлемдік азаматтық қорғаныс күні маңызды халықаралық акция болып табылады. Бұл күні төтеншеліктер табиғи және де басқа да сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу әрекетін жіті түсіндіреді. Өз кезегінде аймағымыздың мамандары қаламыздың жас тұрғындарына флешмоб ұйымдастырып, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бүгінгі іс-шарада төтеншеліктер жастарға апат болған кезде қалай аман қалуға болады, не істеу керектігін үйретті. Құтқарушылармен бір күндерін өткізген мектеп оқушылары дән риза. Бүгінгі шара мен үшін өте керемет өтті, жоғары деңгейде. Маған өте қатынады, істеп жатқан іс-шаралардың бәрі жоғары деңгейде. Маған осындай шаралар жиі-жиі ұйымдастырылып отырса, жақсы болар еді деген ойдамын. Менің ұққаным, бұл шара тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде де ұйымдастырылатын шараның бірі болып келеді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері арнай жасөспірімдер үшін түрлі ойындар ұйымдастырды. Соның бірі белгіленген уақытта берілген тапсырманы жылдам орындау. Бұл сайыста тек ер балалар сынға түсті. Бүгін біз айтулы күн аясында жастарға арнап жақсы бір шара ұйымдастырдық. Бұл жерде жастарға қажетті көп деген ақпараттар айтылды. Сонымен қатар қатысушылар құтқарушылардың жұмысымен танысты. Оларға арнайы флешмоб пен түрлі ойындар өткізетін боламыз. Айта кету керек, мұндай ашық есік күні облысымыздың барлық аудандарында өткізіліп жатыр.
Төтеншеліктер өткізген шараға қаламыздың 4 білім ордасынан жиналған жоғарғы сынып оқушылары қатысты. Барлық жастарға құтқарушылардың жұмысы және қызметтік техникалар таныстырылды. Жиынның соңында барлық қатысушылар флешмобқа қатысып, арнайы дайындалған дәмнен ауыз істейді. Айдар Дәуренұлы, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүкіл әлемге қазақ өнерін мойындатқан Айка фильмінің шығармашылық тобы Қарағандыға келді. Бас кейіпкерді сомдаған Самал Еслямова мен режиссері Сергей Дворцевой Саржайлау кинотеатрында журналистермен және көрермендермен кездесті. Кан фестивалінің үздік әйел рөлі номинациясын жеңіп алған туындыны тамашалауға келгендердің де қарасы қалың болды. Кеншілер мәдениет сарай алдына арнайы қызыл кілем төселіп, мәртебелі қонақтарымыз жүріп өтті. Қазақстандық сенсация деп бағаланған фильмнің шығармашылық тобы алдымен бағы өкілдерімен кездесті. Журналистердің сұрақтарына жауап беріп, туындының негізгі мазмұнына тоқталып кетті. Өткен жылы Қазақстан-Ресей бірігіп ұсынған Айка толықметражды психологиялық драмасы үздік шетел фильмі номинациясы бойынша Оскар киносыйлығының шорт-лист тізіміне енді. Картина 71-ші Канн фестивалінде де жоғары бағаланып, Самал Еслямова үздік актриса номинациясын жеңіп алған еді. Котбус және Токиода халықаралық кинофестивальдерінде гран-при иегері атанды. Самал Еслямова түсірілімде алған әсерін әлі де ұмыта алмай жүргендігімен бөлісті. Ал өзіңізде осындай жағдай болса, қатер едіңіз деген сұраққа сенімді түрде ешқашан баламды тастамас едім деп жауап қатты. Сондай-ақ алдағы жоспарларымен де бөлісе кетті. Ең басты бақыт адамға ол балалы болу, қандай сый, қандай құрмет, қандай кәсіп болмасын, ең жоғары сый ол Алладан келген. Мен ешқашан Айканың ісін істемер едім. Москвадағы ұстазым осы мамыр айында көркемдік киноны түсірейін деп жатыр. Содан кейін жаңаға айтып кеткен Қытай продюсерлары мені бір коммерческий проектқа шақырды. Ол жазда. Сюжет желісі Қырғыз Республикасына Мәскеуге келген қыздың қиын тағдырын суреттейді. Ол өз сәбиін перинаталдық орталықта қалдырып кетуге мәжбүр болады. Фильмде Ресей астанасы өзге қырынан көрсетіліп, мегаполисті мигранттардың көзімен бейнелейді. Бүгінде киносыншылардың оң пікірлеріне ие болған туындыға қарағандылық көрермендер де баға беріп үлгерді. Бүгінгі қоғамдағы жалпы қазіргі замандағы өзекті мәселені арқау еткен фильм екен, жалпы оқырман емес, көрерменге үлкен ой салды деп ойлаймын. Жас қыздарға кішкене сабақ болатын шығар деп ойлаймыз. Танда басқа жерге барып жұмыс істегенше өз елінде болып жақсылыққа қарай бастаса. Аналар өз балаларын тыста кетпеу деген сияқты өзіндік бір мағынасы бар кино деп есептеймін. Және де халықтың көңілінен шықты. Өте жақсы аяқталған, себебі ең соңында барлық жаңағы эмоциясы берілді. Мен тіпті өзім шыдай алған жоқпын, кәдімгі көзімнен жас шығып кетті. Түсірілім 7 жылға созылған, оған Қазақстан, Ресей, Польша, Германия және Қытай кинематографистері қатысты. 1,5 сағаттық фильмде бас кейіпкердің 5 күндік өмірі көрсетіледі. Айка Сергей Дворцевой мен Самал Еслямованың бірлесіп түсірген екінші шығармашылық жұмысы. Еске сала кетсек, 2008 жылы Еслямова ойнаған «Тюльпан» фильмі жарыққа шықты. Онда қазақ даласы қарапайым адамдардың өмірі оқиғаға арқау болды. Аталмыш картинада жақсы бағаланып, бірнеше фестивальде жүлде алған болатын. Айжарқын Сесен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.